Бұл Ақыш елшілігінің дипломаты Джон Орак. Ол Голливудтық фильмдегі кейіпкерді қазақша сөйлеткен. Дубляж барысында бір шама жаңа сөзді үйреніп алыпты. Маған дыбыста ұнайды. Осының арқасында жаңа сөздер үйрендім. Мен дипломатпын. Қолға алған қайысты болмасын, сүйіспеншілікпен атқаруға тырысамын. Бұл америкалық фильмдердің қазақша нұсқасы болды. Бірақ біз бұған дейін қазақ киноларының үзінділерін ағылшын тіліне аудардық. Менің сүйікті фильмім «Жау жүрек мың бала». Мен Қазақстанда 3 жылдан бері тұрамын. Сүйікті тағамым ет. Бос уақытымда балға аулаймын. Ал мәдениет және білім беру жөніндегі маман Сара Смит «Титаник» фильміндегі Розаны дубляждаған. Ұшып барам, Джек. Ұшып барам, Джек деген сөзді дыбыстадым. Ал фильмдерді дубляждау барысында қызықты оқиғаларға тап болдым. Мәселен, ағылшынша сөздер қысқа нұсқа айтылса, қазақ тіліндегі тіркестер ұзақтау болады екен. Сөзді қай жерден бастап, қай жерден аяқтау керегін түсінбеген кезде болды. Соған қарамастан, рөлді жақсы сомдауға тырыстым. Елшіліктің ауыл шаруашылық жөніндегі маманы Лукас Блауштейн да ұжымдық жұмысқа белсене араласқан. Ол бұған дейін Ақыштың Техас штатында фермер болып қызмет еткен екен. Бұл жерде өзімді жергілікті ковбой секілді сезінемін. Менің басты міндетім қос елдің ауыл шаруашылық саласын дамыту. Естуім бойынша Қазақстан алманың отан екен. Менің Техаста шағын алма бағым бар. Ал дубляжға келетін болсақ, қазақша кейбір әріптерді айтуға қиналдым. Мысалы, р әрпіне тілім келмеді. Дегенмен шығармашылық процестен ерекше әсер алдым. Талантты жеткіншектер Айдан мен Дарина да жобаға атсалысқан. Олар дубляждау арқылы қазақ тілін тез меңгерген. Айданның сүйікті фильмі «Менің атым Қожа». Ал Дарина бос уақытында домбыра үйірмесіне қатысады. Маған дыбыста ұнады, әрі дубляж арқылы қазақ тілін үйрендім. Кейбір сөздерді айтуға қиналсам да, бәрі жақсы өтті деп ойлаймын. Біз мектепте де қазақ тілін үйреніп жатырмыз. Мұғалімдеріміз сабақты жеңіл түсіндіреді. Осылайша сөйлеу дағдымызды жетілдіре түстік. Бос уақытымда домбыра үйірмесіне барам. Маған осы аспапта ойнаған ұнайды. Қазақстанда ақш елшілігінің қызметкерлерінің қазақ классикалық фильмдерін немесе Голливудтың классикалық фильмдерін қазақ немесе ағылшын тіліне аударып дыбыстауы әлеуметтік желіде өте көп қаралым жинады. Біздің көрермендеріміз, оқырмандарымыз жақсы қабылдап жатыр, жылы қабылдап жатыр. Жағдай, быт-шыт деген тіркес өте жақсы ұнапты. Осылай дыбыстайық деген бастама дипломаттардың тарапынан болғанын айта кету керек. Ақыш елшілігінің басты мақсаты екі елді мәдени тұрғыда жақындастыру. Осылайша қазақша медиа контентті дамытып, шетелдіктердің қызығушылығын тудыруға болады. Мұндай жобалар алдағы уақытта да жалғасын табады, дейді мамандар.